Жұмысшылар жүк көлігіне тегелі жатқан бұл дүңгіршек аялдаманың қапталына жайғасыпты. Оны есі осыдан 4 жыл бұрын тұрғызған. Содан бері жентілерден шімірікпестен пайдаға шаш етектен батып келді. Бірақ заңсыз кәсіпке тықыр таянды ақыры. Аялдама кешен иесінің жерді жалға алу мерзімі аяқталған. Сол себепті сауда орнын бұзып жатырмыз. Сот шешімі шыққан, ал оның орнына басқа аялдама кешені тұрғызылады. Жетісу ауданы қызметкерлері мұндай кәсіпті жабай саудаға балап отыр. Олар биылғы жылдың өзінде табиғатты қорғау полициясымен бірігіп 36 рейд ұйымдастырған екен. Нәтижесінде заңсыз салынған 17 дүңгіршек пен 3 бірдей аялдама кешенін анықтаған. Әзінше қожайындарына 820 мың теңге көлемінде айыппұл салыныпты. Тас талқан етілген бұл орын ұзақ жылдан бері жұмыс істеп келген. Дүңгіршек қожайыны саудасын заңсыз ашып, кәсібін еш алаңсыз дөңгелетіпті. Бірақ бүгін төбе көрсетпеді. Медеу аудан әкімдігінің қызметкерлері ескерту жасаған соң сауда орнын өз еркімен бұзуға келіскен екен. Дүңгіршекті күреуге жұмысшылар жалдаған. С владельцами до этого момента встретились. Біз дүңгіршек иесімен жолығып өзара келістік. Еш қарсылық танытқан жоқ. Дүкенді өз еркімен сүріп жатыр. Кеш батқанша толық бұзам деп уәде берді. Медеу ауданында былтыр осы тектес 50 дүңгіршек жойылған екен, ал жыл басынан бері 35 орын жермен жексен етілді. Шенділер ауқымды жұмыс мұнымен тәмамдалмайды деп отыр. Олар жылдың соңына дейін аудандағы барлық заңсыз сауда орындарын сүретін болады. Поддерживаю, очень хорошо поддерживаю, как город. Ну это же красиво. Если они портят общий вид города, то я за то, чтобы их ликвидировали. Дастан Сейілханұлы, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы.